Nasdaq биржасы ресейлік бірінші компанияға делистинг жариялады. Оның ішінде Яндекс, Озон, Хедхантер және Киви бар. Осылайша Нью-Йорктік биржа 24 наурыз күні аталған компаниялардың акцияларын мәжбүрлі түрде өз тізімінен өшірмек. Алайда бұл шешіммен келіспеген Яндекс пен Озон апелляцияға шағым беретінін жариялады. Айта кету керек, Nasdaq ресейлік компаниялардың құнды қағаздарын саудалаудан өткен жылдың ақпанында Мәскеу Киевке соғыс жариялаған күні-ақ бас тартқан болатын.